Futzaldın neyse, futzalı körürüz be? Futzalı körüm. Futzalı körüm. Әлем чемпионатына шықтық тағы да. Мен енді былай беріліп көрем деп айта алмаймын, бірақ қайраттар тұрғандап тұрады ғой. Бүгін жаңа ойнаймыз, или ертең ойнаймыз. Ана кімдер? Қайраттың өзі тұрғандайды. Кімдер бар? Досхан, Нұржан, Досхановтар. Досхан. Доскеев. Доскеев. Нұржандар, олар айналасында жүр ғой. Иә, сол. Мен сәл алыстап кеттім, иә. Ал олар ылғи айтады. Вот, ертең мынаумен ойнаймыз. Кеде шақырады, жүрген жаққа бара жатырмыз деп. Құл тегенде баратын едім, бара алмаймын. Олар шетелге шығады ғой кейде. Иә. Сосын анау аға жаңағы Азияға бардық деп айтып отырсыз ғой. Сол отбор қай жерде өтіп еді ол кезде? Бірінші отбор неде болған? Куала-Лумпурда, Малайзияда. Біз ол жерде жеңіліп қалдық екен кімдерден. Шыға алмадық финалға. Үшінші орынға ілініп кеттік. Сонан кейін 2 жылдан кейін неде болды? Бангкокте. Тайландта. 99 жылы. 98 ба? 98 ғой деймін. 98 ба, 99 ба мен. Нақты қазір есімде айта алмаймын. 99 ғой деймін. 99 деп тұр. Иә, Бангкокқа барып ойнадық. Уже ол жерде не болды? Іріктеу топ финал. Осы жерде кімдермен ойнадық? Ана Оңтүстік Корея, Бангкок, ана кім Таиланд, құрама Таиланд, Хазеева. И кіммен ойнадық? Иран болған шығар ол кезде. Иран финалға шықты. Біз ана жақтан шықтық қой. Аналар Ираннан жақта болды. Иә, екі сетка. Аналар Ираннан жақта болды. Біз мына сеткада болдық. Сөйтіп біз финалға шықтық. Вот, финалда Өгілде Қасым Байжанович Мадиев. Иә. Установкасын дұрыс берген жоқ қой. Өткенде Өгілде былай болды ғой. Өгілде кім? Шилдай Крамыч. Не? Басқарма болып біздерді жаңа қосып апардық қой. Жаттығу болды. Жаттығу көп жеті жарты жылдай жаттығу болды біздерде. Дайындық. Павел Петрович Черепанов. Ол ана кейін ана кімге кетті ғой? Бердиевке. Бердиевке, Рубинге. Павел Петрович Черепанов. Сонан кейін Йонкин, Антон Михайлов. Кімдер? Маркиндер. Өте үлкен жаттығу болған. Сонан кейін Қасым Байжанович келді. Ақырында. Сол кісі баспапкер болды, иә? Иә, сол кісі баспапкер болды, бірақ ұзақ дайындық болды. Сонан кейін бізде неше түрлі бір халықаралық жарыстарға қатыстық. Апарып бізге тәжірибе жинау үшін. Ол кезде енді бастапқы жарыстар болып жатты ғой. Сол кезде мысалға деймін де, мына интернеттен былай қарап шығам, енді адамдардан естіген бір бөлек, сіздің аузыңыздан естиді дегенде, сонда қасыңызда кімдер ойнаған? Сонда жалпы сізді ғана танып жатырмыз да, шын айтқанда. Сонда не ол кезде бразилиялықтар жоқ ол кезде. Ол кезде жоқ. Ол кезде тек қана өзіміз ойнап отырмыз. Енді кәдімгідей не болды? Лига, бірінші лига, высшая лига. Сол высшая лигада көбінесе кімдер болады тұған? Мұнайшы, Ақтаудың жігіттері, ең енді мықтыларды айтсақ, Ақтөбе, сонан кейін Қарағанда. Негізі бүкіл Қазақстанға түскен. Ең мықтыларды айтып отырмын да. Алматының өзінде де бірнеше команда болады. Әлиби болады ғой. Әлиби. Сонан кейін біздер тағы бірнеше жаңа командалар, бірақ жаңа кәсіби жолға түскен біздер болатынбыз. Бізбен жаңа Әлиби. Әлибиде ойнайтындар Александр Бондарев, Рамиль Юсупов болатын, Талғат. Талғат қалай еді? Талғат. Нұржан Доскеев. Нұрлан Балтаев болатын, Болат Ережепов біздерден. Болат Ережепов, Александр кім Екторов тұратын қақпада. Ол үлкен футболда тұрып еді ол. Олар кейін жа ауысып кетті ғой. Көбіне жа үлкен футболдан келгендер. А, 30-ға келгеннен кейін карьерасы. Жастарда болатын. Жастарда болатын бірден. Бірден біздерге ауысқандар болатын. Сөйтіп бүкіл жаңа кәдімгі Әбілдаев ше Асқар Әбілдаев Асқарек ол сәл ол да ойнаған ол да ойнаған бірақ ол сәл ертерек кетіп қалды Асқар ойнаған жоқ бірталай жаңа жігіттер үлкен футболдан біздерге ауысты да кейбіреулер бірден жаңа кішкене ана мини футболын бастап кетті біз болсақ үлкен футболдан ауыстық сосын Азия кубогының финалында Иранмен ойнадыңыздар ма иә сөйтіп
2-нче орын алдык. Я, 4-те 1 болуп чоңортуп калдык, бирок о кезде булай болду, өткөндө Касымбайжанов менен самолетпен кездешип калып сөйлөшүп келе жатып, сонда мен айткам. Неге установканы өстүп бердин деп. О кезде булай болду. Кеде болот го, сол курама, сол курама эң бир мыкты курама болду сол кезде. Өтө бир жаңа бир-бирине жаңа сайкес оюнчулар болады ғой кейде. Золотой состав деген. Золотой состав. Қазір ұна үлкен футболда золотой состав болып тұр ғой. Вот сол кезде де бірнеше құрамалар болатын. Оның білдің алдымызда да. Өлді үлкен футболдан келгендер жаңа Төлегенов, ана Игорь Утробиндер. Енді олар атақты үлкен футболда жаңа кәдімгідей жетістіктері бар жігіттер. Мини футболға ауысып ойнай алмай қалғандар. Соның өзінде де құрама уже болған ұлттық құрама. Ja, İran'a baratgın, Avrupa'ya baratgın, Rusya'ya barıp turatgın. Bırak öldürdü, endi o kezde mınday rezultat bolgan jok. Rezultat negizi bizlerden basталdı. Ne eken bilmeyim, bırak mümkün o kezde kazır kadimgidey bir tajribe jinalıp kalgan şıgar. Mümkün keybir oyunçular bir-birine säkes kelip kalgan şıgar. O kezde 2-4'lük bolatgın. Kainur men Alibi'nin 4'lük negizi. O kezde ana Dinamo Kiev pen Spartak bolup edi go kezde. Sovet ökmetinin ulttuk kuramasy. Ya. Солай болып қалды. Содан кейін басқа Серік Баймұқашев келді мұнайшыдан. Кім? Артем Глебов Ақтөбеден келген. Сөйтіп жаңағы сондай жігіттерден құрама құрастырылды да. Оның алдында ана не? Іріктеу ойындар болды. Қаншама? Жеті 50-ден астам ойыншылар болды ғой. Содан кейін ақырында сөйтіп іріктеп фильтрден өткеннен кейін осы 2-4-тікпен жаңағы 4 ойыншы и екі қақпашы болатын. Ектіріп пен жаңа Асқардың фамилиясын ұмытып қалдым. Сонда ойнай бастық, шетке шығып, Ресейге барып, Өзбекстанға барып дегендей, содан кейін жақында тұрған жаңа мемлекеттерге. Содан кейін сыртқа шыға бастадық. Сөйтіп бірте-бірте тәжірибе жиналғаннан кейін уже Австралияны састап, неге бардық? Сіздерден басталды ғой енді футзал сол. Солай болып тұр. Сіздерден басталды деп енді мен айта аламын. Демек жаңа ғана чемпионатта бір командада ойнаған сол енді мынау бәріңіз бір-бірлеріңіз білесіз кім қалай ойнайды сол пайдасы. Адан үйреніп аласың ғой кім. Содан кейін әр команданың өзінің бір несі болған, стиль болатын. А, иә. Қалыптасқан. Мәселен, Алиби былай ойнайтын, біз басқаша ойнайтынбыз. Соның бәрін жаңа қарап отырып, тренерлер біздерді сөйтіп құрастырды. Ойнап кеттік сол кезде. Сол кезде, мысалы, мен таң қалып отым, 98, 97, 99 жылғы футбол командаларында жаңа футболдан келген адамдар, бар-бер, былай-былай өтіп жүрген адамдар болған. Ал сіз қалай сонда бұрын дәу футбол ойнадыңыз ба? Үлкен футболдан келдім деп тұр. Бірден кішіден бастадыңыз ба деген? Жоқ, мен дәу футбол ойнағам кәдімгідей. Енді басында ауылда шаң көтеріп жүгірдік қой, дворовый футбол. Содан кейін қалаға келгеннен кейін мен Казгуға түскем. Казгуға түскенде ол жерде атақты бір тренер болатын. Сіздер білесіңдер ме? Білесіңдер ме? Андрей Буйров Ченерсон деген. Ол өте атақты тренер. Ол кезінде Корейдің ұлттық командасын, жаңағы құрама командасын жаттықтырған адам болатын. Ол жаңағы депрессияға түсіп қалып Қазақстанға көшіп кеткен. Содан кейін кезінде ол Қайраттың өзінде де ойнаған Андрей Буйров Ченерсон. Содан осы жерде қалып Казгуда сондай бір команда, университеттің командасы жинақталғанда, содан кейін біз көптеген жарыстарға қатысқанбыз. Универсиада деген сияқты. Универсиада, Спартакиад деген болады ғой. Содан кейін менімен ана Төлегенов Гений деген менің досым. Гений Казбекович. Біздерді жаңа үлкен футболға шақырған, Талдықорған Жетісуға. Біз барғанбыз содан кейін, көреді ғой басында. Содан кейін көргеннен кейін бірінші ойнап бітірдік, қойдық. Содан кейін бізде шақыр, давай кіріңдер. Ол кезде мен біз университет оқып жүрміз. Мен барған жоқпын, өйткені мен айттым да, мен енді бұл жерде не оқу, не жаңағы футболға бару. Гений қалды, содан кейін жаңағы ойнап кеттік кейіннен ана Талдықорғанда. А мен қасыпай кеттім, мен көбінесе оқуға бардым да, сол университеттің құрамасында ойнап жүрдім. Қай позицияда ойнадыңыз аз? Жартылай. Защитник. Поднападающий. Онда футзалда шабуылшы болған екенсіз ғой. Менікі плеймейкер, менікі пас, штрафной жаңағы.
угловой дегенде жа исполнитель стандарт сүйтүп ойнап стандарт. Достар, бірінші бол жобасының демеушісі Фонбет компаниясы. Тіркелу кезінде бір бол промокодын енгізіп, 200 мың теңгеге дейінгі бонустар және клиенттер үшін керемет акциялар ала аласыз. Ендеше төмендегі сілтеме бойынша өтіп, бәстігіңізге болады. Ескере кетейік, құрметті достар, бірақ бәстігі бұл ақша табудың жол емес, ойын сауық екенін есте сақтаңыз. Бірақ енді сіз футзалды кейін футзалды таңдадыңыз, жаман болмадыңыз ғой, әлем чемпионатына бардыңыз. Жоқ, футзал ол басқаша болды. Футзал 90-шы жылдардың басында Қазақстанға келді. Негізі жинақталып, енді 92-93-терде уже кәдімгі Алматының өзінде жарыстар басталды. Сонан кейін жаңа республикалық жарыс Алматыда болды, Қарағандыда болды, уже баратын болдық. 92 мен 93-те уже кәдімгідей былай тұрақты жолға тұрды деп айта аламын. Чемпионат. Иә, чемпионат басталды, чемпионат. Кубогын, кубок болды, кубок Қазақстана. Сонда енді кәдімгідей уже футбол. Сонда жаңа үлкен футболдан кейбіреулер уже бітіреді ғой. И травма алып қалады, немесе жаңа жасына байланысты. Уже мини-футбол келе бастады, сонда мини-футболдың сапасы өсе бастады кәдімгідей. Тренерлер келді. Жа айтып отырмын ғой, жа Йонкин келді, Маркиндер, олар енді атақты жаттықтырушылар ғой. Вот. Сөйтіп бірте-бірте уже командалар құрастырыла бастады 90-шы жылдардың басынан бастап. Вот 96-шы жылы бірінші рет ана Малайзияға барып Куала-Лумпурда ойнадық. Оның алдында Иранға барып, Тегеранда ойнадық. Уже кәдімгідей уже күшіміз әбден жиналғаннан кейін тәжірибеміз уже қалыптасып сол 98-99-ларда сондай өте мықты құрама команда пайда болды біздерде. Сол кезде Азия чемпионатында Иран, Таиланд және Қазақстан үшеуі бірінші, екінші, үшінші орын алғаннан кейін әлем чемпионатына жолдама алған. Жоқ, Таиланд барған жоқ. Бір-екі команда барды ғой деймін. Финалда, финалдағылар. Таиланд или барды ма? Қазір есімде жоқ. Білмеймін, мына жерде енді Википедияда барды деп тұр енді. Үш команда барды. Жоқ, Википедия мүмкін қателесіп жатыр. Өйткені ол жерде ең соңғы ойын финалға шығу үшін Таиландпен болған біздерде. Полуфиналға. Полуфиналда. Жоқ, жеңдіңіздер ғой Таиландты. Жапондармен ойнадық. Финалға шығу үшін жапондармен ойнадық. Өйткені мүмкін Таиланд қабылдағаннан кейін мүмкін қастырған шығар оларды. Кейде болады ғой хозяйка. Абылай тікелей ойын ол кезде матч смерти. Матч смерти жапондармен, сборная Япониямен біз ойнадық. Өйткені осы ойында жеңген команда чемпионат мираға баратын болды. Сонда біз жаңа 6-4-пен есеппен жеңдік қой дейміз. 6-4-те. Сөйтіп бардыңыздар, Бразилия, Португалия, Гватемала. Гватемала, иә. Үшеуіне бірінші ойын кімге қарсы? Бірінші ойын Бразилиямен болды. Ой, кәдімгі сұрапылмасшы. Еске алмасақ та болады дейсіз ғой. Жоқ, енді қаншама жыл өтіп кетті. Енді Бразилия енді бүкіл әлем мойындайды ғой футзалдың енді отаны ғой. Жоқ, неге еске алды мен? Ол ұмытылмайтын ойын негізі. Оны ұмыту қиын біріншіден. Жоқ, бірінші тайм жақсы ойнадық. 1-3 қой деген, 1-3. Баймұратов, Талғат Баймұратов. Талғат Баймұратов пенальтиден гол кірді. Бірінші таймда енді жақсы ойнадық. Өйткені олар біздерді танымайды. Біз чорная лошадка деп. Строго ойнады олар. Сонан кейін босанып кетті ғой екінші таймда. Ол кезде Бразилияның құрамында бүкіл әлемге танымал адамдар болған жоқ. Ол кезде керемет енді кәдімгідей енді ол кезде Шумахер, енді Жоан, в общем, үлкен жұлдыздар, в общем, Мануэль өте мықты ойыншылар ойнады. Сосын екінші матчы. Екінші матч Португалиямен болды, Гватемаламен болды, қазір есімде жоқ. Португалиямен ойнағанда Бондар қызыл карточка алып қалды. Бірінші таймда. Сонда сәл ойынымыз былай сынды деп айта алмаймын, бірақ нашарлау болды. Соның мен сендерге айтайын. Біз Гватемалаға барардың алдында енді Таиландта кәдімгідей фурор жасадық. Ол кезде енді бәрі атылып тұр ғой ол кезде. Бәріміз уже тәжірибе жиналды.
Сонан кейин ойнай алатын болдук. Көп деген жана мемлекеттерге барып мойындаттык. Казакстан деген команда пайда болду деп жана баары ауыз толтуруп айтып жүрдү өзүдө. Онда кадимкидей өз күчүбүзгө сендик биз. Сенип барганда Тайландда уже биз өзү далилдедик өзүбүздүн жана күчүбүздү. Сонан кийин сол курамана Алматыга кайтып келгенден кийин өгөлдө Рахат Алиевтер келди. Федерацияга. Соған байланысты біздің құрамамызды толық нетіп жіберді Расформирова. Қайтадан жинастырды. Енді білмеймін. Өткенде ана гурмандар айтып отыр. Тіпті мен оған сұрадым ғой, Миша, зачем вы так сделали деп жаңағы. Ол айтады да, ол енді біздің шешіміз емес. Оны Рахаттар өздері ұйымдастыру көлде жаңағы қасында жүрген ана Тілек Ақпаев бар. Ақпаев, иә. Ақпаев. Сонан кейін жаңағы Рахат олар не құраманы бөліп ана налоговая полиция деген бар ғой, налоговая полиция. Yeah, yeah, yeah. Салық комитеті. Салық комитетінің төрттігін біздерге қосты. Бұлар құрама за сборную играть будет деп. Ана жігіттер келді. Жаңадан. Енді олар мини футбол ойнап жүрген жігіттер. Енді даладағы жігіттер емес. Бәрі мүмкін үлкен футболдан келген шығар, тәжірибесі бар. Бірақ не ойынымыз быт-шыт болып шықты. Өйткені олар біздің жа стилімізге бейімделмеген. Бәрі ойнай алмайды деп айта алмаймын, бәрі мықты ойнайды бәрі. Жігіттер. Қайрат бар ана кімдер Серік Беріктер қатарын ұмытып қалдым. Бірақ бірден біздің жаңа егер енді қанша состав ол бірнеше жыл ойнап бір-біріне әбден жаңағы ойын сіңісіп кетеді ғой бір-біріне. Енді кеп бұның бәрін жаңағы бұзып жаңағы Рахаттар сонан кейін жаңағы бәрі жайына кетті. Солай болды. Ал егер біз өзіміздің құрамамызды сақтап Гватемалаға барғанда біз группадан шығар едік. Рас айтамын. А сіздер Гватемалаға сол аралас құраммен бардыңыз ба? Аралас құраммен бардым. Сонан кейін жаңа мына жас жігіттер келді. Олар енді бүкіл бірден әлем чемпионаты қатысып бара тұр ғой. О қалай ойнайсың? Ешқандай тәжірибе жоқ. Сонан кейін қазір есімде ана Гватемалаға ұшарда Американың елшілігіне бардық. Өйткені жаңа транзитпен Америкадан өтесің ғой. Сонда біздің жаңа бірінші қақпашымыз Асқар. Оған виза берген жоқ. Американ. Оны ешкім білмейді де қазір. Мен сендерге айтып отырмын. Бұл фактіні ешкім білмейді. Мен сендерге ашық айтып отырмын ғой енді. Келсек, сөйтіп Асқарды бір себептермен виза бермей, біз жалғыз қақпашымен бардық. Дима Лакомов. Ал Лакомов ол екінші қақпашы болатын. Енді қараңыздар. Біз жаңағы құрамамыз бәрін бұзып, мына жаңадан келген жігіттер сонан кейін білдірден қанша 6 адам қалды ма, 6-7 адам қалды ма ана бұрынғы құрамадан. Бір қақпашы, бір төрттік түгел қасыпай қалды. Біз бардық сөйтіп албасты болып. Сонда әрине қалай ойнайсың? Сонан кейін группа қандай? Португалия, Бразилия, а Гватемала олар жаңа хозяин. Сонда әрине сонда енді результат болған жоқ. Сонда біз самолетпен ұшып бара жатқанда мен ана Икрамышқа айттым. Икрамыш, мен зачем едім? Олар айтады, ой, туристам едім. Сіз капитансыз ғой ол кезде. Иә, туристім бара жатсақ онда не үшін бара жатады? Бара беріңдер онда турист болсақ. Бірақ сондай шешім қабылдады. Рахаттың жасаған, Рахаттардың жасаған. Егер Рахат болмағанда біз өзіміздің ұлттық жаңағы құрамамен уже кәдімгідей енді бір үмітпен барар едік. Тіпті осындай подгруппаға түссек те. Бүгінде енді кәдімгідей уже жиналған адамдар енді білмеймін енді ол енді қазір Икрамыш марқұм болып кетті. Мишалар жүр ғой мына гурмандар. Олар осы оқиғаның бәрін толық біледі. Содан сұраңдаршы, қалай болды? Тілекте жүр ана Ақпаев. Бардық. Ешқандай мақсат болмаған ғой. Мақсат болған жоқ. Өйткені біз ана Тайландта біздерден ешкім күткен жоқ қой.
Қалай енді по игровым видам спорта Қазақстан ешқашан футболға қатысқан жоқ. Тарихта Қазақстанның тарихында бірінші рет біз жаңа қатысып бара жатырмыз ғой. Бұл не деген бұл жетістік? Бұл не деген бұл кәдімгідей бұл енді аузы толтырып айтуға болады ғой. Болмаған оқиға. Сол 99 жылы айтпақшы, Қазақстан жастар құрамасы да шығып кетті ғой Нигерияда әлем чемпионатына. Айтпақшы. Енді ол жастар құрамасы, а бұл енді основная сборная. Олар да айтпақшы, сол Тайландты жеңіп шығып кеткен. Тайландта болған сол жарыс. Солай ма? Иә, Чангмай деген жаңа қалада. Бірінші жа Пхукетте ойнайды, сосын Чангмайда ойнайды, сөйтіп жаңағы Азия кубогы ғой, сол жерде үшінші орын алады. Полуфиналға шығып кетеді, сол төрт команда төртеуі де барады. Сонда жа үшінші орын алу үшін болып жатқан жарыста жа Владимир Фомичев қой өзі бас бапкер. Ешқандай мақсат қоймаған, білгендерің істеңдер поляға шығып развлекайтесь деген болды. Біз үшін шығып кеттік. Міне сол ғой, енді ағыз иттік. Жоқ, мен сіздерге расында да егер қазір былай көз жүгіртіп артқа қарасаң, сол кезде құрама өте мықты болатын. Талғат Баймұратов та, жаңа Александр Бондар, Рамиль қазір Астанада жаттығушы болып жүр ғой. Кім ана кімнің Аркашының қасында. Кім ана Асқар қақпашы, Нұржан Дөскейіптер. Әбден енді біз мына Орта Азияда өзбектер, қырғыздар вообще жақындатпадық біздерді. Біз енді үлкен дәреде, үлкен деңгейде ойнай бастадық кәдімгідей. Сол кезде бүкіл әлемдік рейтинг болды ғой, сол кезде бір 11-ші орында тұрдық. Тамаша. Рейтингке кірген кездеріңіз ғой бірінші рет? Бірінші рет кірген кездеріміз. Соны бұлар күткен жоқ қой жаңа басшылар, төбедегі отырғанда, федерацияның басшылары. Бұларға күтпеген жағдай болды. Сөйтіп сондай бір аяқ астынан сондай бір үлкен жетістікке жеттік. Олар бүйтіп жаңағы қолдан жасалған нағыз сатқындық қой, жаңағы бүкіл халыққа топырақ шашу. Аяқ астынан рахаттарын жасап кеткендері. Енді ол Рахат Мұхтарұлына да біреулер сыбырлап айтқан шығар, мына кісілерді қосайық аға дейді. Мүмкін Рахат ол кезде ұлттық комитетте жұмыс істеді ғой. Төраға. Төраға. Сондықтан өзінің жігіттерін жаңағы құрамаға кіргізді. Жарайды дей салды оны. Иә, сондықтан әрине мен қазір енді ол жігіттермен ештеңе айта алмаймын. Олардың кінәсі жоқ бұл жерде. Бірақ сондай бір не болды да шешім ақында сөйтіп барып ойнап. Енді ол кезде менің түсінгенімше, енді анау үлкен футбол ғой, енді футзал деген жай әйтеуір бір залдың ішіндегі бір жай ойын ғой деп немқұрайлы қарайды ғой енді көп адам. Иә, сөйтіп қарады. Қазірдің өзінде сол жаңағы жалғасып жатыр ғой. Иә. Кішкентай футболды ойнайды да, оның інісі деп, үлкен ана ағамыздың інісі деп. Олай қабылдауға болмайды негізі, өйткені ана жерде ұлттық жаңағы гимн ойнап жатыр. Ана жерде де жаңа біздің жаңағы туу желбіреп тұр. Біздің футболкамызда Қазақстан деп жазылу тұр. Қалай енді Қазақстан, егер жаңа Қазақстанның атынан келіп тұрсаң, ол қалай енді үлкен кіші болып есептелуге болмайды ғой. Бәрі бірдей, бәрі тең болу керек негізі. Сіз сол әлем біріншілігінен кейін қойып кеттіңіз ғой. Иә. Соңғы менің үлкен көңіліңіз қалды ма қалай? Әрине көңілім қалады, өйткені мен ойлағам ғой, егер мына Тайландта қалдай қуандық біз. Ой, сол ең шешуші ойын ұмытылмас нәрсе. Өйткені біз Бангкокта ойнағаннан кейін Жапониядан көптеген туристер келді. Бүкіл зал өңкө жапондар отырды. Толып тұр, жаңа келді. Толып тұр. Бірде бір қазақ жоқ. Ұшақ турист отыр екен біздің жаңа. Бір екі рет дауысын көтеріп еді айқайлап. Алар жауып тастады, "Ей, тұрыш отыр" деп. "Тұр" деп. Біздер де тұрсынып қалдық. Сонан кейін жаңа ол қандай ойын болды? Олардың тренерлері де Бразил. Бразилдің жаттықтырушы. Бірнеше Бразилияның ойыншылары бар құрамаларында. Сонан кейін алдында осы 2 жыл бұрын біз Малайзияда ойнағанда үлкен бір финал, полуфинал біз оларды жеңіп кеттік. Сол құрама келіп тұр ғой. Жаңа кегін алуға. Сонан кейін не болды ғой, ана подтрибучный помещение. Сонда уже шығасың ғой, шығардың алдында аналар шығып біздерге көрсетіп жатыр. Қазақстан, Қазақстан деп. Өздері өз тілінде бірдемені айтып жатыр. Біз олармен боқтасып, деп бірдемені айтып келе жатырмыз. Ол өткені жеңетін команда әлемге барады. Ең шешуші ойында, сондықтан өте мықты ойын болған. Өте не бар ғой, архивте бар шығар. Менде бір жерде бар әйтеуір.
Не. Видеосы ма? Видеосы бар бір жерде, оны іздеу керек. Өте мықты ойын болды. Олар енді шыны керек техника жағынан біздерден мықтылау олар. Жылдам қимылдайды ғой. Өте жылдам, өте былай шымыр оларды. Сөнеген оларда енді әбден былай біздерді біліп алған. Бірақ сол кезде болады ғой, кісі бұйырып тұрады ғой. Фарт дейді ғой. Иә. Фарт, сол кезде фарт. Қатарынан 4 ана не болды? Фол. Олар да 6 пенальти алып қалды, 6 штрафной. Сөнеген не? Кім төрешіне қоя бастады? Пенальти емес, ана 12 метрін тебеді ғой. Дабл. Дабл пенальти, я дабл пенальти. А біздерде Нұржан Досқайып бар. Ол жаңағы жаттығу біткенде оны бапкер арнайы қалдыратын. Тепкізуге. Тепкізуге. Ана сенің енді қызық. Біз кетеміз, ана теуіп жатады. Кәдімгі пенальти сияқты теуіп жатады. Өткенде Нұржан, енді мен досым ғой, енді өмір бойы бір жаңағы гостиницада жатамыз. Қай жаққа барсақ та бірге тұрамыз. Ол да бір фарттың несі ғой белгілі. Егер бір адаммен тұра бастасаң, сонымен кете бересің. Нұржан досым ғой. Ең жалқау біздің ойыншы. Жаттығуда әрең қимылдайды, кросс дегендер мүлдем қатыспайды, әйтеуір бірақ амалын тауып өзі қатыспауға жаңағы тырысады. Сондықтан жаңағы Касым Байжанов оны жаңағы қалдыратын. Енді оның калатушка любой аяқпен тебе алатын. Сол жаңағы дабыл пенальтиға әбден бейімделген и не төреші қоя бастады. Сол төрт дабыл тубай төртеуін кіргізді ғой. Ана қақпашы байқұс біріншісін ала алмайды, сөнеген екісін ала алмады, сөнеген ауыстырды ана қақпашына. Ана екінші қақпашы көзім мынандай шығып кеткен, ол да жіберіп жатыр қатарынан. Ол вообще Нұржан ойынға қатысқан жоқ, тек қана дабыл пенальти тебуге ғана шыға ма, төрт гол кіргізді. Сөйтіп жаңағы, а бірақ ойын, конечно, инициатива оларда болды. Біз второй номерім играли, екінші номер ойнап таза контратакамен сөйтіп жеңіп кеттік. Сонан кейін ал әлі есімде, олар жаңағы шабуылға шыққанда бүкіл стадион 12 мың адам гуілдеп тіпті кәдімгідей басып тастайды екен. Енді ол жақын ғой, Таиланд азаматына. Олар жақын, бәрі флагтарын, бәрі жаңағы трещотка шуларын, жаңағы барабандарын бәрі ұрып жатады. А біздер жаңағы шабуылға шыққан, олар сықырады кәдімгідей деп. Иә, сонан кейін біз жаңағы екінші тайм бітті, 6-4. А, 6-4 болып тұрғанда олар гол кіргізді, 6-3 болатын. 6-4 олар гол кіргізді, соның орталықтан Мирзабаев. Вратарын алып тастаған жоқ па? Алып тастады. Алып тастады. Сонан кейін кім болды төрттік? Мен, Лукич, Сергей Лукоин, Бондар, защитный вариант. И төртінші кім? Серік қойды, Баймұқашев. И мен таблоға қарасам, 5-ақ секунд қалыпты. 6-4 болып тұр. Болды болды. Болды, саған берді, мен өзімше де драглер өтейін десем, біреумен қағып кетті біреу. Сонан кейін сразу сөйтті, Бондар айтып жатыр, ты что делаешь, ты что делаешь, мен болды ғой десем деді. Сонан кейін анау ысқырды рефери, бітті деген. Сонан кейін бірден сразу үндемей қалды, тым тырыс. Қазірдің бәрі үзіліп гуілдеп тұрған стадион тым тырыс болып қалды жаңағы жапондар. А мен жаңағы стенкада тұрғанда, мына жерде Луконин тұр, ана жерде Асқар қақпашы, бірдеме айқайлап біздерге айтып жатыр. Мен оны ести алмаймын, түк естілмейді де. Мынау айқайлап отыр, мынау гуілдеп тұр стадион. Сонан кейін Луконинға айтамын, че он говорит, че он говорит десем, Луконин маған бірдеме айқайлап отыр, мен Луконинді естімейтінмін. Қолмен көрсетпеймін, солға қарайды. Сол не айқайлап жатыр ана бірдеме деп. Онсызда тұрмыз ғой жаңағы штангаға бүйтіп. Ану айқайлап жатыр, мен оны естімеймін. Луконинге сұрасам, Луконин бірең айтады, мен Луконинді естімей тұрмын. Сондай шу. Сөнеге аяғы астынан жаңағы судья сықырды, тым тырыс болып қалды. Сонда мен жан жағыма қараймын, не болды? Мүмкін жаңағы мен барабанный перебор жаңағы лопнули деп естімей қарасам, аналар жапондар келіп жаңағы жанкүйерлердің алдына тұрып, аналар флагтарын бүйтіп түсіріп, алар жаңағы сүмірейіп бүйтіп қарап тұр. Кейбіреулер солардың өз мәдениеті ғой жапонияның. Сондай дәстүрлі, сондай иә, сөйтіп жаңағы үндемей тұр бәрі тізім бүйтіп. Ал аналар да үндемей тұрып қалды кәдімгі. И ана қасым бәрі жатады, кет кет
тезрек, тезрек. Тезрек жаңа бір автобусқа отырып зыттығы. Сол кезде ана үш жанкүйер қайтадан алып шықпай ма? О жағын мен білмеймін. Олар бір рет дауысын беріп еді, айқайлап басып тастады оларды. Олар да солай істейді, ұтса да ұтылса да. Волейбол болсын, баскетбол болсын. Сондай мәдениет. Сөйтеді екен оларда. Дзюдода жанкүйерлері ана футбол болады ғой, әлем чемпионаты. Сол кезде арттарын жинап, тазалап пакетке салып. А, сондайлары бар екен. Енді мыналар айқайлағанда енді шу енді. Біз шыққанда сықырып кәдімгідей әсер етеді. Иә, әлбетте, әлбетте. Енді содан кейін жалпы деймін да, мынау футзалды жалпы қазір енді бәрібір де көріп жатсыз. Содан кейін сіздер кеткеннен кейін бәрі өзгерді. Біз УЕФА-ға кірдік, футбол түбегейлі өзгерді. Бразил елінің қарадомалықтары келе бастады. Келе бастады. Олар мен таны. Бірінші ана кімдер келгенде, Жоан келгендер құшақтасып жатыр. Вай, келдік деп. Давай, давай. Мен басында қалжыңдағам. Самолетпен қайтып шығып жатырмыз ғой. Икрамыш қасында мен айтам, Икрамыш, біз осы не азап осы біз. Немене? Тем более ана жаққа барып ұтылып келдік қой, ит болып жаңа. Вообще, подруппадан шыға алмай қалдық. Бүйтіп ойнағанша ана біздерде қандай проблема? Мәселен, жыл сайын құраманы жинайды ғой. Сонда біз ойнайтын адамдарды таба алмай қаламыз. Ну, сәйкес. Сонда деңгей өскен, сен шеберлігі құрамаға тұратын балаларды іздеп таба алмаймыз ғой. Ал Бразилияда басқа проблема. Олар жаңа құрамадан кімді шығарып тастау білмейді. Өйткені бір позицияға 3-4 адам болады да, кәдімгідей бәрі бірдей. Егер жаңа бір-бірімен салыстырсаң. Сонда ойлаймын. Сонда жаңа ана кесіп тастаған құрамаға өтілмеген жігіттер жинап, оларға паспорт серік берік деп атап, азаматтылығын алып біздерге ойнатпаймыз ба? Қалжыңдаған. Сонда бәрі күлген. Ой, сенің шығармайтының жоқ деп еді. Ақыры соған келдік қой. Әне серік беріктер ойнап жүр, егиталар. Егита азаматтылықты алды ма? Алды ойна, ол Қазақстанның кәдімгі Егита, аңыз адамы ғой қазір. Дуглас, сөнігін жаңа Лео. Лео бар. Тайнан. Тайнан бар. Тайнан, олар енді соған келдік қой ақырында. Мына жеріне Егита Қазақстанның картасын салып қойған татуировка. Туған жерім екінші отаным деп. Одан кейін де сіздер бастап беріңіздер, кейін енді тұрақты түрде әлем чемпионатына қатысып келе жатыр ғой қазір біздің құрама. Алда ендігі жылы өтетін, осы жылы ғой енді өтетін әлем чемпионатына жолдама алды мерзімінен. Өзбекстанда болады. Еуропаға өтіп, біздің енді жаңа бразилиялықтар кеп деңгейіміз артып кетті одан ары қарай. Әрине. Соның жанында енді айтып жатыр да, жаңағы Тұрсағұлов, Ораз деген қазақтың балалары солармен бірге ойнап, олардың да деңгейі көтеріп. Әрине, әрине, ол өте ол заңды нәрсе, ол табиғи нәрсе. Өйткені вот кезінде біздерді Антон Михайлович Йонкин жаттықтырды ғой. Мен ол кісіден сұрағам, енді кәдімгідей ол бомбардир ғой, Олег Плохинмен бірге жарысқан. 300 гол ұрды саған. Иә. Сонда мен айтқам, Антон Михайлович, вот сіз кезінде ойнадыңыз ғой. Көбінесе ол кезде высший лига ойнады да, сонан кейін бірінші лигада ойнайды, сонан кейін бірінші лигадан одан төмен сөйтіп жаңағы бірте-бірте жаңағы басылады ғой. Сіз неге? Ауыл жаңағы қойып кетті. Высший лигада ойнап, сонан кейін жаңағы бірден қойып кетті. Ешкім қатысқан жоқ. Неге бірінші лигаға бармадыңыз десем. Айтады, жоқ, мен ол неге байланысты. Егер мен осы высший лиганың деңгейінде ойнап жүрген ойыншы болсам, егер бірінші лигаға барсам, сол бірінші лиганың деңгейіне түсіп кетемін. Ол енді ортаға байланысты. Қай ортаға барсаң, қасындағы адамдар. Иә. Тіпті ол неге байланысты? Мәселен, біз мен бала кезімде картошканы жаңа егіп, сонан кейін күзде шығарып аласың, қазып. Келесінде погребке төгіп тастайсың. А басқа бұрышта алманы былай апорттарды түзектейсің. Қыста алманы алғанда жесең, алманы ана картоптың иісі шығып тұрады да. Өйткені бір біріне жаңағы әсерін тигізіп, бір бірінің жаңағы иісін сіңіріп алады. А картошканы иіскесең алманы асып тұрады. Солай болады екен. Ол ортаға байланысты. Егер қасында мықты ойыншылар ойнап жүрсең, әрине сен өсесің. А егер жаңағы қай премьер лигада ойнап келіп жаңағы неге қадірінде любой нәрсеге жаңа жетісуге барсаң, жетісудің деңгейін ойнап жүресің. Ол енді заң. Қазір енді бір орынды сұрақ туындап тұр осы жерде. Кеше ғана болды. Кеше ғана бір жаңа қабылданды. Тәртіп шықты. Қазақстан премьер лигасында 12 легионер алуға болады әр футбол клуб. А, жаңа айтып отыр жігіт. Үлкен футболда. Мен оны естігенім, бұл енді
масқара ғой не? Қалай ойыңызды? Бірақ 13 қазақстандық футболшы міндетті түрде болу керек сол командада. 25 футболшы заявкада болса, сонда жаңа араласып қазақстандық футболшылар да солармен бірге ойнап, деңгейлерін көтереді. Бірақ мынандай қауіп бар да, негізгі құрамда 11 легионер ойнайды ғой енді шамамен кейбір клубтарда. Онда біз жаңа басқа сырттан келген ағайындарды жаңа бағамыз ғой. Иә, солай болып тұр ғой. Солай болып тұр. Солай болып. Негізі бұл қайшы. Бұның жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар. Жақсы жағы, егер тек қана легионерлер ойнайтын болса, әрине жалпы үміттенесің, деңгейіміз көтеріледі деп. Бірақ мен бұған қарсы шығар едім, өйткені онда біз не? Жаңа өздерің айтып отырсың, қазір кешегі мына тұрса құлыптар дәурендер, оның алдында ана кім? Біздерде капитан болды ғой. Серік Жаманқұлов, Димаш, Димаштар, Сүлейменовтар. Сүлейменовтар. Олар ойнады ғой кәдімгідей. Ол жерде тәртіп болды ғой, міндетті түрде екі қазақ болу керек құрамнан. Бапкердің де ұстанымы сондай. Қазір әлі күнге солай. Әрине жоқ. Ол енді кешір. Ол бекер нәрсе еді. Қазақтар тек қана жа күреспен жа жұдырыққа жақын деген. Бокс. Иә. Ол дұрыс емес. Өйткені қазірдің өзінде міне қазір біздің ұлттық құрама үлкен футбол айтып отырмын. Ойын көрсетті ғой. Иә. Ол негізі дұрыс шешім деп мен айта алмаймын. Өйткені өздерімізді өсіру керек. Өздеріміз жігіттерін. Егер жаңа орта дұрыс болса, олар да өсе бастайды. Ол енді заңды нәрсе, ол табиғи нәрсе. Оның да легионерлерінің санын көбейтудің қажеті жоқ. Ол тек қана уақытша нәрсе. Егер ол енді қалай? Жоқ, сол шетелден мысалы Сербиядан, Англия, Испания сонда жерлерден футболшылар келсе, солардың қасында ортада өссе. Келсе келе берсін. Бірақ оның бәрін жа көбейтіп, оның санын көбейтудің қажеті жоқ. Қазақ балдарда ойын практикасы болмай қалады ол кезде. Иә, әрине, әрине. Әрине, вот сол үшін мына Қайрат айтайық. Бұл тірі мысал ғой, мәселен. Велосипед не надо изобретать, не Қайрат. Басында біз бастадық, тек қана Қазақстанның ойыншылары. Кәдімгідей бір дәрежеге көтердік. Мыналар ары қарай алып кетті, игитларды қосып. Әрине, бірақ ертең осы жолмен жүре берсек, онда тек қана кең игитлар ойнайды ғой біздерде. Онда Қазақстанның қандай қатысы бар онда? Қасы болмайды, дұрыс емес. Сол уақытша болса да түбі мақсат болу керек қой, осында қазірге осылай ұстаймыз деп. Бұл уақытша нәрсе, вот кейде болады ғой. Вот егер адамға тұмау тисе, айтады ғой, егер жаңа таблет ішсең, бір апта ауырасың, ішпесең, жеті күннің ішінде жазылып кетесің дейді. Ал егер сен жаңағы тұмау тимесе, бір жаман ауырмен ауырып қалсаң, оны инъекциямен емдейді ғой, мықты-мықты инъекциямен. Онда сенің мына негізгі дертің емделеді де, а қалған органдарың өліп қалады. Дұрыс емес, өйткені бұл жерде ақырындап, бірте-бірте әр қадаммен бір нақты басып, өзгерте бастау керек. Мына жастарды үйретіп, қазір көптеген жастар шетелге барды, Ла Масияда ойнап жүр кейбіреулер, практикасын өтіп жатыр Еуропаның мықты-мықты клубтарында. Солардың бәрін жинау керек. Сол негізгі мәселе, сөзің аузында, не болып тұр ғой бізде аға, жалақының көптігінен біздің ойыншылар кетпей жатыр шетелге. Деңгей өспей жатыр содан, қалып қойып жатыр. И, міндет түрде Қазақстанда жүре береді, мысалы, Тобыл, Ордабасы, Қайрат. Міндет түрде ол құрамда болуы тиіс, өйткені заң солай. Ол өспейді, ол жүреді солай. Мысалы, Польша, Нидерланд, Бельгияның клубтары біздің теңгемен санағанда 3 миллион, 4 миллион теңге береді. Ал сен Қазақстанда өзің үйде жүре берсең, 10 миллион теңге алып жүре бересің деген сияқты. Енді ол әр жеке бастың өзінің шешімі де, егер сен футболды жақсы көрсең, егер мақсатың биік болса, егер өсемін деп ойласаң, онда сен ақшаға қарамайсың. Сен ертең осы Қазақстанда бастап, басқа бір үлкен бір клубқа, Еуропадағы ойнап жүрген клубқа барып, өз деңгейіңді, шеберлігіңді өсірсең, ертең сенің ақшаңда көбейеді ғой. Иә. Сөйтіп неге ойламайды? Егер
Biz keyde öyleyemiz, biz kartayıp kaldık. Eğer biz, bizim zamanımızda, biz kadir oynasak koy. Kadir oynasak koy. Biz o gülde oyunu jaksı gördük. Akşa, o gülde akşa basa. Kadir gülde akşa basa koy desin. Ya, kadir gülde akşa basa koy. Мен режиссер болмас едім дейсіз ғой. Болмас едім, осы болды қалар едім, рас ей. Қазір режиссер болғаныңызда дұрыс болып таға. Кім біледі айды, қаншама туынды қалдырдыңыз. Қайыршы болып жүрміз ғой, режиссер. Сомнительно деңізші. Сомнительно, ол жетістік емес әйгі. Сіз болды қала беретін едім. Бірақ рас ей, егер қазіргі, егер біз ойнасақ, өгілді ақша көп емес футболда, біз ойнаған кезімізде. Biz onu akşam kovalıp durgun çok pus. O gülde tipte şimdi gerek na ultuk müdde ultuk mesele de can kim ne oynuyor da kadim gidiyor can esir etas esir alasın o gülde can tu götürülüyor koy tu götürülgündü sen turasın gülüm ait miyim bir miyim başka ciktir varsan ver misin onunla alanga çıkardın altında Орыс өзінің жаңағы намазын оқып отырады. Біз өзіміз намазымызды оқып отырамыз. Кәдімгі біргемізде. Иә. Өгілде саған пәленше ақша береді. Сен сонда бір не пәтер береді деген әңгіме болған жоқ ол кезде. Рас айтамын. Сол кездегі Қайраттың футболшылары жаңағы 98-99 ойнаған жаңа Алмас Құлшынбаев деген сияқты. Сол жігіттердің бәрі айтады. Базада жаңағы Каблуковода жатқан ғой енді. Сол кезде картошка, пияз сондай әкеп тастайтын дейді. Айлық жоқ дейді. Айлық негізі сол кезде $200, $150 болды. Рас, рас, Ламастың айтқаны дұрыс. Өткен кеде стековой ойнатқызатын біздерді. Да үлкен футболда. Бәрі білеміз ғой. Ол кезде әзірдің өзінде ойнап жүрмін ғой бір-бірімізді. Алмас бар жаңағы кім? Асхат Қадырқұлов та, Клишин Вороговский. Бәріміз бірге ойнадық ол кезде. Олар үлкен футболда. 70-тер ғой олар. Иә, иә. Біз жаңа мини футболда. Кейде олар біздерге келеді. Біз олар ұтып кетеміз. Бізден ана жаққа шақырады, ана жаққа барамыз. Көреміз ғой жағдайларды. Иә. Ақпаратқан түгі де жоқ. Ол кезде ақша жоқ, жағдайлар жоқ. Тек қана жаңа сүйіспеншілік, жаңа ұйымшылдық. Бір-бірімізді жақсы көреміз. Жаспыз ол кезде. Сол кезде сіз Қайнұрда ойнап жүрдіңіз, капитан, ұлттық құрамада ойнадыңыз. Бір қанша жалақы алдыңыз енді доллармен? Бір $200 болған шығар. $200-дің арғы бергі жағы. Қазірдің өзінде біз Тайландқа барғанда жаңа Қайнұрда ақша төлейді, сен ұлттық команда ақша төлейді. Бәрін есептегенде плюс еще не ана МСМК не мастер международный класс соны берген жоқ қой ақырында. А сізге бермеді ма? Бермеді. Біздерге де бермеді. Бәріне Икрам іш айтқан, осы установка, осы неде раздевалкада отырмыз ғой. Давайте. Әрқайсына үш бөлмелі пәтер. Мастер спорта. Самалдан мен сендерге уәде беріп тұрмын, береміз. Әрқайсына осы егер жеңсеңдер, сенен көнде ақша жағынан жасаймыз, давай, давай деп айдады ғой бәріміз. Ой, біз жаңағы жыртық қой. Бәсі? Ой, қал, Жапон болсын, неміс болсын, қарамайсың ғой жүргізді. Ой, давай деп, давай деп. Бірақ соның өзінде де, не, рас айтан, тек қана ақша емес. Ойынға шыққаннан кейін сен ақшаны ойламайсың. Ондай нәрселер ұмытылады. Ол жай ғана сөнің көйін, ойын біткеннен кейін сұрайсың. Бірден айтып едіңіз ғой деп, Икрам іш. Ол мәселе меніңше әлі де шешілген жоқ. Біздің құрамам білесі ғой футзалдан әлем чемпионатының жартылай финалына шыққан білесі 2 жыл бұрын. Одан кейін Еуропа біріншілігінде анау Оразып деген ініңіз бар ғой. Үздік бомбардир болды ғой. Сол келіп бір кішкене өзінің өкпесін айтқан кездер де болды. Не деп отыр ол? Бір пәтер, машина. Бесіңдерші бірдеңе деп дәметеді ғой енді. Сол енді не деген бұл әділетсіздік. Өйткені мен сіздерге айтайын, бұл үлкен бір еңбек. Рас айтамын. Еңбек ол бір. Екіншіден мына аяқтан аяқ қалмайды. Денсаулыққа зиян. Рас айтамын. Әсіресе ана Павел Петрович, мен сіздерге айтайын, Павел Петрович келді ғой, жаттығудың жаңа стилін мүлдем өзгертіп жіберді. Ол айтып бір күн айтады, так Павел Петрович келгенде Черепанов, ол кісі нағыз аналитик, профессионал, бәрін біледі ғой, жүгірткізді. Сонан кейін Тесс Купер, аның бәрін қорытындысы көргеннен кейін айтты, так давай келесі күні Ленина Абайда кездесеміз сағат 5:00-де, таңғы сағат 5:00-де.
Сүйт медеуге қарай жүгіреміз деп. Медеу жаққа неменеге жиналды? Мен біз ол кезде білмейміз ғой. Келдік, ана спортивный келіңдер деп келдік. Ана микроавтобуспен келдік. Есігін ашты. Так. Встречаемся на отметке 5000 метров деп жаңа кетіп қалды. Машинаға отырып. Біз тұрмыз. Қақты жаяу барамыз, жоқ жүгіру керек деді. Жүгіріп келетім, жүгіріп келетім жа. Жарты сөнеген жартын не тұрса 5000 метрге. Жартысы жолда қалып қалды ғой. Сөнеген айналып барып кім жетті? Мен жеттім. Серік Баймукашев и Глебов. Үшеуміз жеттік те. Дінкем құрып әрең деген жеттік сол жерге. Пора-пора. Вақ қалғандар қайда? Қалғандар артта қалды. Сөнеген автобуспен айналып аналардың бәрін жинадық. Теріп. Сөйтіп басталды. Сөнеген жетті 3-4 айдан кейін уже 5000 метрге уже жете бастадық. Бүгін бәріміз жеттік. Ол айтты, егер бәріміз жетпесеңдер, онда результатын шытайыз деп. Бәріміз жеткенде ол айтады, так, енді неге барамыз? Ана не бар ғой? Ступенька. Медеуде баспалдақ. Медеуде баспалдақ қынғасына. Сөзінде дейін жиналамыз деп, сұрақа кетіп қалды. Біз жаңа Абай достықтың сұрақа дейін жүгірдік. Жүгіріп келгеннен кейін соның айтады, так, а енді ары қарай на поступеньке по желанию деді. По желанию. По желанию енді не все пожелали, бәрібір кейбіреулер жүгірді. Сөйтіп, жаттығу деген сол, сөйлеген бәрі. Сөйтіп, тек қана ол ОФП физический подготовка. А техника жағынан жаңағы, прием мен жаңағы, көп қой, тактика, оның бәрі стратегия. Оның бәрі енді қаншама еңбек, оны бағалау керек. Оны бағалау керек. Сөйлеген сен жаңағы ұлттық мүддесін, жаңағы ұлттық құрамасының мүшесі болғаннан кейін бүкіл ұлттың атынан ойнап отырсың ғой. Ол қандай жауапкершілік? Ал егер жауапкершілік сондай салмақты болса, сен онда төле. Шыны керек. Енді қазақтың баласы жаңағы Оразовтың Инстаграмда сторис қалдырады ғой. Қай ата-бабаң бұрын Еуропа біріншілігінде бомбардир болып еді? Дұрыс айтады. Қазақтан алғашқы суырылып шыққан бала. Иә, иә. Оған қазақ өзі. Ей, біз мына Димаштармен мақтанамыз ғой. Димаш дейміз. Ана Головкин дейміз. Кім ана Рахмонов дейміз. Әрине, олар әнені өлдірін. Енді футболға келгенде футболды бәріміз жақсы көреміз ғой. Бәріміз жабылып жан күйеріміз. Осындай жігіттерге қолдау жасап, көмек жасап, олардың аттарын шығарып, басқаларға енді өмір бойы ойнап жүрмейді, бір күні бітіреді, оның да заманы бітеді ғой, уақыты келеді. Басқаларға ол қажымұқандардың жалғасы ғой бұл, былай қарасаң. Мен түсінбеймін бұл нәрселерді. Кейде мен де өкпемді айтамын, біз енді кеттік қой, бірақ енді қазір енді гурмандар қасымызда жүр ғой. Қазірдің өзінде де футболда қалғандар, енді бізбен бірге ойнағандар уже ана федерацияға кеп жаңағы көзімдер болып жүр. Оларға айтасың, ей, сендер біздермен бірге ойнадың, білесіңдер ғой біздің жағдайларымызды. Жасамайсыңдар ма? Ой, ана төбедегі отырған жаңа әкімшілікке байланысты, Астанаға қараймыз деп министр. Министр деп неше түрлі әңгімелер. Олда қолда тұрған билік жоқ деп айтады. Сондай бір қиын жағдай. Қиын жағдай. Өзгермейміз. Мынау бір футболдағы бір ұлтшылдық дейміз ба, бір осындай бір тақырып бар да. Мысалға жан күйерлерге бір ой айтамыз, пікір айтамыз, біз енді журналист болғаннан кейін, комментатор болғаннан кейін. Мысалға деймін да, Германия ұлттық құрама командасында бір кезеңде Мирослав Клозе Польшада туған, Марио Гомес, Лука, жаңағы енді Подольский. Подольский Лукаш. Ойнады ғой сон мысалға. Ана кім түрік? Өзіл, Өзіл. Оның алдында Мехмет Шоль болған. Мехмет Шоль, иә. Амангелді Сейітхан ағамыз комментатор болған кезде, мынау біздің өзі жиеніміз болып келеді деп айтатын еді. Сондай мысалға футболшылар келіп ойнап жатады, ол жақта бәрі қалыпты, сондай бір ұлтшылдық деген нәрсе жоқ. Ал бізге бір бразилиялық жаңағы Қайраттың жауап алуы бар ғой мысалы. Соны натурализация дейміз ғой, ұлттық құрамаға паспорт беріп ойнатайық, бізге бір футболшы керек. Сосын оның алдында Юрий Анатольевич Красножан айтты, бізге ортада ойнайтын бір опорник керек, мықты бір. Соны алсақ, бір футболшы артылады, шабуылға қоса аламыз деп жаңағы колумбиялық бір футболшыны алғысы келді. Мысалы жалпы осындай нәрсеге сіз қалай қарайсыз? Дұрыс па, дұрыс емес па? Егер тек қана ойынның сапасын жаңағы өзгертемін десе, бір адам кем болмайды әрине. Келсін, егер ойнайтын болса. Біздің заманымызда егер Заваровтар кеп жаңағы
ortada oynasa men karşı olmaydı dedim. Немесе жаңағы Мехмет Шөл болсын, мейлі бәрібір ортада ойнайтын. Ол позицияға байланысты. Ал егер бәрі жаңағы тіркіні легионер болса, онымен қарсымын әрине. Бұл енді бүкіл әлемде болып жатқан практика қой. Иә. Әр құрамада сондай ойыншы. Бір адам екі адамға көз жұмып қарауға болады дейсіз. Иә, әрине. Бәрине. Енді ол жақта көзқарас басқаша ғой енді бәрібір бізге қарағанда. Қоғам. Жоқ, мен оған бұл жерде сен соншалықты ұлтшыл болсаң, сен құрамаға қарамайсың ғой, жа результатқа қарайсың ғой. Аға, бұл жерде ұлтшылдық былай болады, ол бір қателессе ұлтшыл болып кетеміз. А ол қателеспей керемет ойнап шықса, біз мақтанамыз. Ой, Игита деген біздің қазақ қой. Қазақтың жігіті. Ол біздерге жа, ол кезінде бар ғой. Ленин атамыз бар ғой, Ленин. Ленин жоқ. Ленинде жа орыстар сурет салғанда ол кәдімгі орыс болып көрінеді. Грузиндер салгандар Лениннің портретін. Грузин болып. Грузин болып. Монголдар салғанда кәдімгідей монгол болып қалады жаңағы Ленин. Ол әркім өзінің жаңа өзіне тартады да. Қазақтардың жаңа портреті Ленин қарасаң, кейбір жаңа түстер қазақтың қазаққа ұқсайды да кәдімгідей қазақтың ақсақалына. Сондықтан бұл жерде ешқандай не жоқ, ол енді бұрыннан бері қалыптасқан нәрсе. Ал мен сіздерге де мәселен Головкин мен қазақпын деп жүреді ғой, қай жерге барса да. Иә. Ал егер жаңағы чұқласақ чұқласақ оның қазаққа қастығынша жоқ қой. Әрине бізде туды, біздің жігітіміз деп мақтанамыз. Енді бұл жерде мен бұған бір қалжың көзбен қараймын да. Жоқ, мен бұған бұндай нәрсе маған ұнайды негізі. Егер Галов мен қазақпын десе, кім қарсы болады? Әрине қазақтың жігіті, біз оған жанкүйер боламыз. Оны қуанамыз сырттан. Ондай нәрселерге мен онша назар бермеймін. Қуанамын. Дұрыс, тамаша. Енді сіздің мынау соңғы кездері мынау режиссураңызға келетін болсақ, осы киноларыңыздан үнемі байқап қаламыз, футболдың кейбір элементтері бар. Мысалға маған ең қатты ұнаған жаңа Шал деген кинода, ей Горинча деп футболистердің бәрін былай былай төрт төрт екі позициямен жасаған. Ол Бразилияның 70-ші жылғы құрамы ғой, сіз елу сегізінші жылғы. Олар әлем чемпионы болды ғой, Пелле жүр, Горинча жүр, Сантостар жүр. Енді менен көбісі сұрайды, интервью беремін ғой, сіз жаңағы режиссерсіз, жазушысыз, жаңағы юморист, сатира деп жатады. Мен айтамын, ең бірінші мен футболистпін. Мен футболистпін. Өйткені вот кәсіби футболист болдым, біздерге төледі. Бірақ бұл егер мен ойлағамын ғой, вот не деген рахат өмір, ә? Сен мына тіпті жаттығуға барғанның өзінде бір рахат көресің де. Ойынның өзі жаңа ойнап жүрген жаңа айттым ғой, ақшаны ойламайсың, оны пайданы әкелетін ойнамайсың. Бір біріне сәйкес келіп тұр ғой. Егер мына футбол ешқашан бітпесе ғой, соған тағы қосымша ақша төлейді. Сен рахат алып жүргеніңе саған қосымша да ақша беріп тұр ғой. Айтпаңыз. Не керек тағы одан басқа? Бұл не деген бақыт? Жанның рахаты ғой. Оның үстіне звездасың, елдің бәрі таниды. Таниды, жүресің кәдімгідей. Фотоға түсесің. Иә, қатты қинап жүрген жоқсың. Кейде жеңіске жеңіліп қаласың, жылап қаласың, енді өтеді ғой. Футбол бітпейді, жалғаса береді. Сондықтан ойлағанмын, ой, тек қана осы қашан бітеді екен, 39-ға дейін ойнадым ғой кәдімгідей. Кетін келмейді. Қимадым деңіз. Иә, қимайсың. Сонда ол нағыз қазір ойнап жүргендерге кейде қарайсың ғой, олар осы бақытты сезе ме сезбей ме деп сезбейді ғой деп сен айтып отырсың ғой. Кейбіреу жаңағы ақша қызығып Қазақстанда ойнап жүр деп ойлайсың, ей сенің уақытың көп емес, қанша ойнайсың? Ары келсе ана Роналдо әлі ойнап жүр ғой. Бірақ кейде болады, травма алып қалатындар болады. Ван Бастынды алайық, 26-та бітті. Ол не деген футболист болады? Сұрапыл ой. Иә, сондайлар болды ғой. Ол травмаға байланысты. Енді қазіргі әлем футболын алып қарасаңыз, 26 жастағы футболшы Қытай чемпионатына ауысып кетеді, болмаса Ливерпульден Сауд Арабияға ауысады да мысалы. Мен түсінбеймін ондайды. Мен түсінбеймін. Қалай сен? Егер сен Англияда немесе жаңағы Испанияда ойнап жүріп, Қытайға 25-26 жасында жүріп. Ол көбісі мына оңтүстік Америкадан келген, әлеуметтік жағдайы төмен болған кезінде футболшылар ғой негізі ақшаны ойлап деді. Ал нағыз ол ағылшындық 26 жастағы футболшы ауыспай тұр. Менталитет бар да, таршылық көрген адамдар деп. Мүмкін. Не, мен сендерге айтайын. Вот бір сөз бар. Жаң бағу оңай дейді, жанға рахат табу қиын дейді. Бұл жерде егер жанға рахат тауып, содан пайда көріп жүрсең,
Одан асқан не бақыт? Мен білмеймін. Мен білмеймін. Әрине, енді ана кімдер бразилдермен сөйлескенде олардың өмірлері қиын. Бірақ егер біздер де көбінесе жастар жаңа бокске барады ғой. Өйткені біздер де бір мінезімізде генетикалық жадымызда сонда жаңа төбелеске жақындығымыз бар. Шайқас. Шайқас бірінші мұрын бес қылып таңғасын рахат табу. Ал енді футбол біздерден алыстау. Сол бірақ футбол деген номер 1 ғой әлемдегі. Бәрі біледі. Мен негізі қазіргі мына құрамаға қарап кәдімгі қуанып қалдым. Өткенде Русланмен кездесіп қалдым. Русланды Балтиев кезінде бірге ойнағанбыз. Айтам, Рус, не бұл? Мынау не болып отыр? Сен не істеп отырсыңдар? Аяқ астынан. Не болды? Қатты ойнап кеттің. Иә, не ақша құрмар болдыңдар ма? Ол айтады, жаңа мен басында айтып кеттім ғой. Сонда бір не? Золотой состав келіп қалды. Сонда бір кезең болады ғой. Иә, вот сол кезең сол келіп тұр. Осы кезең болғанда вот куй железо пока горячо дейді ғой, орыстың сөзі бар. Осы заманды пайдалану керек. Болатты қайнағанда ұр. Иә, иә, қазір осылардан вот результат күтуге болады. Үміт бар да. Сонда бүкіл Қазақстанның жаңа демі көтеріліп қалды кәдімгідей. Оны қашан мен соңғы рет мына Қайраттың ойнағаны қашан барған қазір есімде жоқ. Біз бала кезімізде барғанда ол кезде Волгиндер ана Вахид Салимовтар кімдер ойлайтын да. Вахид Масудов. Вахид Юзуп ана Салим Фанас. Фанас. Иә. Сол кезде біз келгенде аузы мұрнынан шығып тұрады ғой стадион. 30 мың адам иә. 30 одан асып кетеді. Кейде билет болмай қалады. Сонда тесіктерден кіріп кететінбіз. Қабдеш Жұмаділовтың бір романында бар ғой. Бүгін жаңа бір қызбен кездесуге кетіп бара жатым. Қала неткен тап-тамаша. Өйткені бүгін Қайрат ойнап жатыр. Бәрі стадионда дейді. Иә, бәрі стадион. Парктың бәрі бос дейді. Масқара. Қазір ойнап жүрміз. Жаңа Масудов келеді, Волгиндер келеді. Пасько, сол кезде ойнағандардың бәрі. Әңгімелесеміз ғой, олардың өздерінің әңгімелері болады. Жаңа ұлтқа байланысты мәселе. Футболда ұлтшылдық деген болмайды. Жоқ. Қазір бар ма, жоқ па мен айта алмаймын, бірақ ол кезде болған жоқ. Рас айтамын. Бразилдер біздермен шыққанда айтады, сендер кімсіңдер? Біреу сапсары, біреу аппақ, біреу қап-қара. Біреу славян, біреу мұсылман. Иә. Кімсіңдер? Жоза команда деп. Ана егер Африкадан келсе бәрі қап-қара. Біз Швейцариядан келдік дей салмадыңыз ба? Мүмкін сондайлар ойнайды ғой. Мен білгенде ең мықтыларды алып келіп, іріктеп келіп отырмыз дедім. Швейцарияда мысалы жаңа ұлтшылдық дегеннен шығады ғой мысалы. Швейцария деген ұлт жоқ қой енді ол жерде мысалы. Біреуі албан, біреуі косово, біреуі Рикардо Родригес деген қорғаушысы бар. Тауланд жакалары ойнайды жаңа. Францияны алайық. Францияның өзінде де ақ адам азайып кетті ол жерде қазір. Иә, Францияның өкілдері қалды ма жоқ па ол жерде? Жоқ. Өте аз. Оливье Жиру мен Антуан Гризман бар, сол екеуі ұстап жүр ғой. Ой, егер ар жағы шұқылап-шұқылап жүрсе кім біледі? Иә, олар да таза емес. Басып шығады олар қазір қоласың. Мүмкін қазақта шығар, кім біледі? Ұлы жүздің жігіттері. Сондай жағдай. Сон енді жаңа мен ана футболдың несін қосатыныңыз, сонда сіздің жеке шешімдеріңіз ғой сонда, иә? Киноға әдейі қосасыз ба? Сонда жаңа Гаринчаларды жаңа шал деген кинода көрдім. Енді бұл жерде оны мен жаңағы искусственно тартқан жоқпын. Шалдың жастық шағы сол дәуірге келіп тұр ғой. Келіп тұр ғой, келіп тұр ғой енді. Кино немен басталады? Шал отыр ана футболын көріп. Баласына айтады, ана антенін жөндесеңші, ана Барселона ойнап жатыр. Реалмен. Иә, Реалмен. Енді әрине егер кейбір жанкүйерлер болады ғой, мүлдем футболға беріліп кеткендер. Статистикасын жүреді, сенен екі есе көп біледі. Пәленбай ойыншы, пәленбай жылда ойнады, пәленше гол кіргізді деп оның бәрін есепке алып отыратын сондай адамдарды мен кездестіргем. Иә, бар ғой, көп. Статистикасын есепті жүреді. Ал енді сол осындай шалдың бірі шығар, сол жаңағы шал, сол кейіпкер. Әрине ол бүкіл әлем оған футболдың жаңағы әлемі. Сонымен Гаринчо деп жаңа аяғы ақсақ қойға жаңа Гаринчо деп номерін жазып қойдым. Гаринчо бір аяғы ұзын еді ғой. Иә, Гаринчо ақсақ қой. Сол келіп тұр, ешқандай мен оның искусственно тартқан жоқпын, келіп тұр. Сонымен өлгенде өлердің алдында ана немересі құтқарып қалады ғой. Е сен жаңағы
жүр аны Реал ойнойтын болот деп Барселонамен деп өлмөй тур деп көрүп алайы сөнүң өлөсүн. Ол сол жерин көбүсү анау жана Эрнест Хемингуэйдин Шал мен теңиз дегендеги арпалысыга уксатып жүрөт. Иә, сонун сак. Бирок Хемингуэйдин шалы ул ана түсүндө не көрөт? Арстандарды көрөт. Арстандарды көрөт. А мына энди футболдун арстандары кой. Соңғы өткен анау кеше ойын болды ғой футзалдан. Біздің құрама Астанада ойнады. Нидерландыға қарсы. Президент келген матчты айтып жатырмын. Сіз шақырмады ма сол кезде? Президенттің қасында отырыңыз. Футзалдың Футзалдың білмей отырып енді. Мені алғашында шақыратын кейде. Бұрын шақыратын, қазір шақырмайды. Соңғы жылдары шақырмай кетті. Тем более президенттің қасына отыру деген ол қазір қиын енді. Жоқ, көп адам түсінбеген ана боксшы Жәнібек Әлімханұлын отырғызды ғой. Сол енді футзал болып жатыр. Боксшы неге отыр? Қасында біздің бір футзалшымыз табылмады ма аңыз деген сияқты. Сұрақ маған қоймаңдар ана төбеде отырған көкелерге қойыңдар. Мен шақырса барам десеңізші. Шақырса мен барам, отырып алам не? Герман досыңыз айтпады ма дегенім ғой. Себебін. Ол кісі отырды ғой алдында. Мен айтып отыратын едім. Мына ол кісі енді білмеймін, Қасым Жомарт Кемелевич. Ана мини футболдан хабары бар ма? Жоқ, бұл білмеймін. Михайлович па? Иә. Михайлович. О, Михайлович. О, бір ерекше адам ғой. Өз алдына бөлек дегенше. Сондықтан егер Қасым Жомарт Кемелевич хабары бар ма? Жоқ па? Ережелерін біле ма мини футболдың? Мен ол жағынан енді сол ғой айтып отқан мен. Мынау жерде мынау қалай ойнау керек еді, мынау не үшін шықты, не үшін сықырды деп сұрауым мүмкін ғой. Айтарым бар, егер шақырса барам. Енді мына соңғы сауалдарымыздың бірі болсын, мына кинорежиссер болғаннан кейін кішкене бір Қазақстанда мына футбол қазір бум болып жатыр. Ертең мына Европаға шығып кетіп жатсақ, футзалымыз енді әлем чемпионатында ойнайды, осындай бір оқиғаларды бір байланыстырып қазір енді неше түрлі кинолар шығып жатыр. Футбол туралы бір кино түсірмейсіз ба жалпы? Әрине, ол сұранып тұр ғой. Сұранып тұр ғой. Баяғыда ең алғашында менде жаңағы қасымда жүрген жолдастар айтады ғой, футболшылар. Ей, сен футбол туралы неге кино түсірмейсің? Ол кезде мен қалжыңданып жауап айтатынмын. Мен комедия түсірмеймін деп. Комедия. Трагедия ғой негізі. Трагикомедия түсірмеймін. Мен трагикомедия түсірмеймін деп. Ал қазір мен өйтіп те айта алмаймын. Қазір кәдімгідей сұранып тұр. Егер Еуроға шығып кетсек драма болады ғой енді. Қазірдің өзінде де. Енді бұл енді бала кезімізден ойнап келе жатқан ойын ғой. Яғни енді былай да ойнадық. Қазір де жаңа ойнап жатырмыз шалдардың футболын. Бірақ футбол деген өткенде кім айтып кеткен? Икрамыш. Не Серік Желікбаев стадион. Ашуға барғанда футбол машинамен келе жатырмыз, қасымда отырады. Икрамыш, ойнайсыз ба десем, қайда мен ана футболкамды киемін деді. Бастаймын да түнгі отырамын. Неге десем, футбол не кончается, это мы кончаемся деді. Көрдің бе? Сол негізі бұл метафора ғой. Егер бір жағдай болып жатса, ақша табылып жатса, онда футбол туралы мен кино түсірер едім кәдімгідей. Өйткені оқиғалар мынандай. Кейде футболшылар кездесеміз ғой, әңгімелеріміз бітпейді. Ананы еске аламыз, мынаны еске аламыз. Ол бір бөлек өмір ғой, бөлек өмір футболмен десек. Өткенде бір кәріс жігіт кино түсіріпті да, мен бардым ашылуын жаңа тұсау кездеріне. Арғымақ деген кино Бразилияға барып тұрып түсірген, жаңағы анау Пахтакордың самолеті жарылғаннан бастап түсірген. Енді білмеймін, енді бір футбол фанаты болғаннан кейін маған ұнады, бірақ кино деп бір үлкен бір керемет кино деп айта алмас едім. Мен көптеген мына футболға қатысты киноларды көрген. Бір кинода ана Сильвестр Сталлоне жүріп жүр кинода футбол ойнап концлагерьде. Оның қасында аргилистер жүр, жаңағы басқалар. Сильвестр Сталлоне көкпарда шапты ғой ана бір киносында. Ана кеңес кезеңінде бір вратарь деген кино шыққан. Вратарь деген кино бар. Тағы көптеген кинолар шығып жатыр ғой мына футболға байланысты. Гол деген кино бар ғой. Гол, сонымен жаңағы Пеле туралы кино, бірнеше кино бар. Рождение легенды деген екінші кино. Яшенді түсірді көп енді матч. Көңілім толмайды. Өйткені мен сендерге айтайын,
бәрі жасанды болып көрінеді. Өткені мен іште жүргеннен кейін футбол басқаша. Соң айтам ана тепкен кезде бит жүгіріп кеп бит тебе сылады екен де, бұлай замал қалмай ма, бит жей ма деймін де, мен де нерв боламша көріп отырып. Мен қарап отырып көңілім толмайды. Олай емес оның бәрі. Иә. Раздевалкада басқаша, установка басқаша, жаттығу басқаша. Ал ойынның ойында бөлек оның бәрі. Оны жаңа көрсетіп отыр, әдемі көрсетеді. Ол жерде онша әдемілік болмайды. Әдемі ол өте сирек кездеседі. Сонда футболдың әдемілігі де басқа жерде. Оны көп айта берсең. Ал енді осындай мықты кино осы біздің футболға сай, осы табиғат түгел ішіне кіріп жаңа соны түсініп көрсете білді деген режиссерді мен көрген жоқпын. Ондай киноны көрген жоқпын. Сондықтан мен осы тақырыпты білгеннен кейін, ішінде жүргеннен кейін мен әрине түсірер едім. Ол басқаша болады. Шындықтың бәрін көрсетер едім. Сол жаңа гол деген киноға атақты кино болып кетті ғой. Куно Беккер бас рөлді ойнайды. Сантьяго Муньостың сөйтіп жаңа Ньюкаслға ауысады, Ньюкаслдан Реалға ауысады ғой. Күлкім келеді екен. Мен соны көргенде күлкім келеді. Сосын Абылайханның рөлін ойнайды ғой. Сосын 3 айдан кейін келіп Абылайханның рөлін ойнайды да, Абылайханның жүрісі футболистің жүрісіне ұқсап кеткен дейді. Мен айтам да, футболист сөйтіп жүрмейді. Ол өйтіп теппейді ол. Мүлдем басқа. Соны мен жаңа голды енді 2-3 рет 5-6 рет қайталап көрген адамды, сосын Абылай ханның рөлінде Куно Беккер ойнап жатады деп, мүмкін емес та былай? Жоқ, айтады қазақта бір әдемі сөз бар, қисық аяққа қызыл кебіс не керек дейді. Тазға тарақ не керек деген дей ма? Иә, қызыл кебіс киіп алады да жүреді сәнденіп. Жараспайды ол саған, одан күлкілі көрінеді де. Сондықтан жаңағы ондай киноны мен көрген жоқпын. Ана бокс туралы кино болып жатады ғой, соған мен сеніп қаламын. Мүмкін бұл боксқа ұқсайтын шығар деп. Ал футболды қарағанда мен оған сенбеймін. Іші жүргеннен кейін мені сендірмейді ондай кинолар. Ондай киноны мен әлі көрген жоқпын өмір бойы дұрсамда. Мықты кинолар бар, бірақ ол футбол емес, соған ұқсас бір дүние, жасанды дүние, табиғи нәрсе емес. Түгел мен жаңағы қабылдайды оны, ол осылай болды ғой деп жаңағы. Ондай емес ол. Футболдың әлемі мүлдем басқа. Футболшы болған режиссер жоқ қой енді. Өзі сіз әлемде бір өзі жалғыз шығарсыз. Білмеймін, ол жағын зерттеген жоқпын. Жазушылар бар. Набоков кезінде футболшы болған екен. Мұхтар Әуезов. Өзі Әуезов бар ғой, иә. Иә. Хулио Иглезиас ойнапты Реалда. Кезінде ма? Иә, тағы басқалар. Ондай мысалдар көп енді, бірақ режиссер жоқ. Режиссер білмеймін ол жағын. Сіз түсіру керек екенсіз. Кім бар? Актер бар ана, не, ағылшын. Кімді ойнаған? Карты деньги 2 стола. Иә. Ана мына не үңкей убийцалар ғой. А, кім ғой? Иә. Уэльс азамы кім? Өте. Дәу анау. Дәу защитник. Аха, ол футболист болған. Ол футболист болған, не кәдімгі ағылшын футбол Премьер Лига ойнаған. Иә. Ана футбол фанаттар туралы киноға түскен ғой, Манчестер фанаты болып біреудің басынан бір ақ. Кантонаны жаңа теуіп жаңа. Сондай рөлдерді ойнайды өзі, сотқардың рөлін. Иә. Түр жаман соны. Кім еді? Ұмытып қалдық. Иә, мен де ұмытып тұрмын. Ол түр құбыжық. Джонс. Джонс. Иә. Неде ана жаңағы түрмедегі түрмеге отырғызады оны, сөйтіп түрмеге барады да оған айтады, сен футболшы болған екенсің, команда жина дейді. Сөйтіп түрмедегі отырған адамдардан команда жинап түрменің лигасында жеңімпаз атанады. Сондай бір киносы бар, масқара қызық. Орыстар түсірді ана хоккей туралы номер 17 деген легенда. Легенда, иә. Мықты. Иә, содан кейін жаңағы Стрельцов туралы кино түсіріпті, Воронин туралы кино түсіріпті, олар түсіріп отырды. Мен кейбір үзінділерін көргем. Олар жинап шыққан ол Мюнхен олимпиадасында баскетболдан чемпион болып кеткен. Иә. Қарайсың, әрине олар енді бұл енді құрметтеулері ғой, енді құрмет көрсетіп жаңағы осындай тұлғалар болды деп. Бірақ ойынға келгенде жаңағы адами қарым қатынас, жаттығушымен жаңағы тренерлермен қарым қатынас, футболдағы болып жатқан әңгімелер, тіпті диалогтардың өзі қате. Олай біз басқаша сөйлесеміз. Футболшылардың өздерінің жеке бір тілі болады. Терминдері бар, өзінің диалектілері бар ғой. Иә, футболшылар жиналады ғой. Вот дәрігерлер жиналады, өздерінің тілімен сөйлесіп отырады. Журналистер жиналады да, журналистердің тілімен сөйлесіп отырады. Милиционер, менттер жиналады да, өздерінің. Бандиттер жиналады, бандиттердің тілімен сөйлеседі. Футболшылардың өздерінің бір жеке тілі бар. Оны мен жаңағы айтып түсінді, жаңағы жеткізе алмаймын, бірақ кейбір жаңағы сондай бір қалыптасып қалған сөйлемдер болып қалады. Бір айта саласың да, болды соны түсінді. Ал бөтен бір адамға айтса, оны түсінбей қалады. Сол футбол деген ол әлем. Оны әлі
көрсету керек, іштен білу керек. Бұны зерттеу керек бұл тақырыпты. Өмір бойы зерттейсің, бітпейді тіпті. Оған бүкіл өмірің кетеді. 18 жастағы бір қазақтың баласы футбол ойнап болса Қазақстанда жүретті, сосын осында клуб қалмай қояды ғой, Астана Қайрат деген секілді. Содан кейін ол жаңағы бір таныстар арқылы оқуға кетіп бара жатады. Поезда Еуропада бір баламен танысады. Ой, сен дворда керемет футбол ойнайсың ғой, жүрсей бізбен бірге дейді. Ла Масия қалып барады да, ол Барселонаға ойнап кетеді. Осындай бір кино. Жоқ, ол сценарий керек болып тұр. Ол сценарий нелерге ұқсас болып қалады ғой жаңағы. Ермен ұнамайтын кинолар. Әдемілеп түсіреміз ғой енді, әдемілеп тұрып. Ой, бір алда жүрген бір Мырқымбайды алып келеміз де ойнатамыз ғой сені. Әлем чемпионына жетсіп. Арасында комментатор керек болса, маған хабарласыңыз. Міндет. Хотя бы кинода дейсің, әлем чемпионы ғой. Аға, рахмет келгеніңізге, уақыт бөліп, ойыңызды айтқаныңызға осы жерде. Футбол жайлы, футзал жайлы жалпы. Сізден де көбісі бәрі көп адам режиссер ретінде таниды, бірақ біз сізді қазір футболист ретінде, футболшы ретінде білеміз. Танығамыз солай. Футбол әлемінде мені таниды бәрі, футболшы ретінде. Жалпақ жаңа келді. Режиссер ретінде менде менің бір досым бар, атын айтпай ақ қояйын. Мені бір күлдіргені бар. Сергей Савин деген защитник кезінде ойнаған. Бірге ойнағанбыз. Айтады бір күні. Ирема. Я тебя вчера в телевизоре видел, дейді. Ты 20 минут говорил, ни разу не заматерился, дейді. Соған таң қалып отыр да, қалай мені көріп, әйелін шақырып, нау ермек пе ермек емес, өте еремін. Не ақпоқтамай ады. Танымай отыр да мені. Мен сөйлесем, 20 минут, қатардан 20 минут сөйледім ғой, 20 минут сөйлейтін футболшын табу керек қатардан. Бірде бір рет жаңа боғы сөз айтпаған футболшын деп. Сонда мен таңдым. Неужели это дейді, мен таң қалып отырдым. Сондай қызық. Рахмет аға, тағы да осындай қызықты оқиғалар айтқаныңызға. Рахмет, рахмет сендерге. Рахмет аға. Шығармашылық табыс тілейміз. Алдағы жаңадан шығатын киноларыңыз бәрі де қалың көрерменнің көңілінен орын алып жүректеріне жете берсін. Айтар ойыңыз бәрі де керемет, астарлы, бәрі де көрерменге жете берсін. Кино прокаттардан түспесін, теледидарлардан тек қана мына тәуелсіздік күні ғана емес, басқа да күндері көрсетілсін. Рахмет. Футбол туралы бір кино күтеміз енді сізден алдағы уақытта. Ақша беріңдер.